Амансыздар балалар, қалдарың қалай? Балалар, мынандай бір есеп қарастырайық. Шығыр деңгейінің диаметрі 14 см, айландырушы тұтқаның диаметрі 70 см болса, құдықтан сумен қоса есептегенде массасы 14 кг шелекті көтеріп шығару үшін тұтқаны қандай күш түсіру керек? Бұл жерде балалар жай механизмді қолдана отырып біз шелекті жоғары көтерген кезде яғни күш түсіреміз. Бұл жерде осы діңгектің диаметрінің арқасында біз күштен ұтыс алып тұрмыз, яғни күш моменттерін пайдаланып тұрмыз. Яғни күш моменттерін арқылы формуланы жазайық. Ем1 қосу Ем2 тең 0 бір қалыпты көтеріп тұрмыз. Сондықтан барлық күш моменттері қосындысы нөлге тең. Яғни екеуі қарама-қарсы бағытталғандықтан олардың таңбалары қарама-қарсы болады. Модульдары тең, бағыттары қарама-қарсы. Осы жерден Ем1 тең Ем2 деп жазуымызға болады екен. Үшінші теңдеуде жазып қойық. Енді бұл жерде Ем1-ді ашсақ F1 F көйтілген R2 тең болады Ем1 R1. Бұл радиустар осы R1 4. Енді бұл жерде диаметрі бар, сондықтан біз радиусты табу өте оңай. Оны білеміз. R2-міз D2 бөлінген 2. Ал R1-міз D1 бөлінген 2. 6. Енді 5 пен 6-ны 4-ке қоя саламыз, балалар. 4-ке қоямыз. Өте оңай тақырып екен, өте оңай есеп. F көбейтілген D2 бөлінген 2 тең болады Ем1 D1 бөлінген 2. 2 мен 2-ні қысқарта саламыз. Осыдан енді қалған жазып қойық. F D1 тең болады Ем1 F D2. Ем1 D1 қалды, D2 болады. D2. Бұл біздің сеншістен деп болсын. Осы жерден қанша күш түсіретімізді есептеп шығаратын формуланы қорытып шығардық балар. Ем1 D1 бөлінген D2. Ұрра қойып есептеу ғана қалды. F-тен болады. Массамыз біздің 14 кг. Көйтілген 10 ньютон бөлінген килограмм. Көйтілген D1-іміз 14 см, 14 10-ның минус 2 дәресі метр. Бөлінген 70 см. 7 көйтілген 10-ның минус 1 дәресі метр. Бірлігін шығарып алайық балар. Метр мен метр қысқарсын. Килограмм мен килограмм қысқарсын. Ньютон қалды. Минус 1 үстіге шығады. Плюс 1. Плюс 2. Минус 2 қысқарды. 14 пен 7 қысқарды. 2 қалды. 14 2 өсе 28. Сонда 28 ньютон қалды. Яғни біз 28, яғни массасы 14 кг шелек суымен жоғары көтеру үшін 28 ньютон күш түсіруіміз керек екен. 28 бар жоғы 28 ньютон балар. Жауабы. Егер бұлай көтеретін болсақ, біз 140 ньютон күш түсіруіміз керек. Күштен қаншама көп ұтыс алып тұрмыз балар. F-тен болады 28 ньютон. Осымен балар сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.